исламды әлеуметтік желі арқылы үйренгісі келетін жастарға не айтасыз? Кейбір бауырларымызға, әсіресе қыз балаларға айтарымыз, осындай бір өз танымайтын адамдардың Facebook, WhatsApp, ВКонтакте, немесе Twitter деген сияқты әлеуметтік желілеріне кіріп, мен исламды солардан үйренем деп кейде адасып қалмауы керек. Ислам деген нәрсені танымайтын адамдан үйрену өте қауіпті қазір. Қазір неше түрлі адамдар өздерін топ құрып алған. Мысалы, жақында ғана бір қарындасымыз хабарласты. Сол мен өзімнің иманымды күшейтуім үшін дейді. Құлшылығымды дұрыс атқаруым үшін өзіме ұстаз іздедім дейді интернетте. Сөйтіп іздегенімді таптым, бірақ жаңағы отырған қыз балалардың, орамал таққан қыз балалардың сұрақтары мен үшін бөлек болды дейді. Бір түрлі көрінді дейді. Не десеңіз, сен бірінші ақидаң дұрыс па деген сұрақтан бастайды дейді. Сен қандай ақидадасың деп содан бастайды дейді. Одан кейін жаңағы егер біздің браттарымыз сенің үйіңе баратын болса, соларға тұрмысқа шығар ма едің деген нәрсені айтқызады. Мысалы, никахқа келісесің ба дейді. Ол екінші бола ма, үшінші бола ма, ол сондай нәрселерге шақырады. Одан кейін жаңағы ата-анаң егер сенің жаңағы намаз оқымай жүрген болса, күнәлі істер жасап жүрген болса, олармен араласудың қажеті жоқ. Алла Тағала тұрған кезде, Алла Тағаланың шариғаты тұрған кезде, ата-ананың не қажеті бар, туысқанның не қажеті бар саған, осы Алла жолында жүрген адамдармен бірге топтасып жүретін болсаң, сен жұмаққа баруың оңай болады. Алла Тағалаға қарсы келіп, сен ата-анаңмен дұрыс болғаның сенің жаңағы дінің дұрыс болмайды. Мысалы, деп деген сияқты жаңағы жалған уағыздармен ештеңеден хабарсыз дінін енді ғана үйреніп келе жатқан қарагөз қарындастарымызды жаңағы улап тастауынан қатты қорқамыз. Исламды үйрену керек. Бүгінде әсіресе дұрыс үйрену керек. Исламды үйренбей қоя салсам да болады, осының ешқайсысына мен араласпай қоя салайыншы деп жылы жауып қазанның бетін жауып қоя салуға болмайды. Исламды бүгінде қаласаңыз да, қаламасаңыз да үйренуіңіз керек. Өткені адам дінсіз болмайды. Бір нәрсеге сенгісі келеді, бір нәрседен қорыққысы келеді, бір нәрсеге барғысы келеді. Мен сондай кезде адамға дін керек болады. Сол кезде сондай қажеттілік туындап тұрған кезде, жаңағы өзге діннің немесе өзге ағымның өкіліне еріп кететін болсаңыз, сізді ешкім одан кейін қайтара алмайды. Сол жолда кетесіз. Құдайға шүкір, қазір елімізде мешіттер көп. Медреселер бар, сол жерге барып, кәдімгі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты мешіттерден, соның имамдарынан, молдаларынан, әйел ұстаздарынан үйрену керек. Ислам деген нәрсе, егер қыз бала болатын болса. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы 12 ғасырдан бері осы қазақ жұрт ұстанып келе жатқан исламды ұстанады. Сол қара шаңырақтың бұрыннан жалғасып келе жатқан жолын ұстанып отырған қазіргі мекеме, ол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы. Ал енді одан бөлініп сыртқа кеттіңіз ба, онда жаңағыдай ағымдардың жетегінде кетуіңіз әбден мүмкін.